Армыстар өткөл турган аптадагы акпараттарга шолу жасап, әріптестерім әзірлеген материалдарды түйіндейміз. Жаңалықтар легімен таныстыратын мен Жандос Темірғали. Елімізде 250-ден астам елді мекенді қызыл су басуы мүмкін. Бұл туралы апта басында үкіметте өткен жиында көктемгі тасқынға қарсы шаралар жөнінде баяндаған төтенше жағдайлар министрі айтты. Қауіпті аймақта 700 мыңнан астам тұрғын тұрады. Оларды топан судан қорғау үшін қандай жұмыстар жүріп жатыр? Үкімет тасқынға дайын ба? Тілші тарқатады. Бүгін қыстың соңғы күні, енді көктем келіп күн жылиды, қар ериді. Оның зардабы биыл да орасан болуы мүмкін. Төтенше жағдайлар министрінің айтуынша, су басу қаупі бар елді мекен саны 250-ден асады. Онда тұратын 700 мыңға жуық адамды қорғау үшін жүйелі жұмыс жүріп жатыр. Десе де министр кейбір әкімдіктердің көктемгі тасқынға дайындығы көңіл көншітпейді дейді. Өңірлердегі аудандарда шағын елді мекендерде тасқынға қарсы дайындық төмен. Төтенше жағдайлар қызметкерлері әкімдіктерге 179 ескерту парағын берді. Әсіресе Павлодар, Түркістан, Ақмола және Батыс Қазақстан облыстарында тасқынға қарсы шараларды қолға алу қажет. Елінің қолға алу қажет деп қолқалауы бекер емес. Синоптиктердің айтуынша биыл қар қалың, оның үстіне көктемде жауын шашын көп болады дейді. Сондықтан қазірден қамданбаса кеш болуы мүмкін. Әсіресе Түркістан, Қызылорда, Ақмола, Шығыс, Батыс Қазақстан облыстарында тасқынға қарсы дайындықты күшейту керек. Арықтарды, нөсер кәріздерін тазартып, уақытша жер үйінділері мен бөгеттер салу қажет. Индустрия министрлігі мен өңір әкімдері жолдарды, көпірлерді су өткізу құрылыстарын бекіту жұмыстарын жалғастырсын. Тағы бір мәселе Шардара мен Көксарай су қоймаларының деңгейі. Олар қазірдің өзінде 98%-ке толып тұр. Алда жалда арнасынан асса, Түркістан мен Қызылорда облыстарындағы елді мекендерді су басуы мүмкін. Сондықтан премьер суды аз-аздан ағызып, қоймаларды жартылай босату керек деді. Айта кетерлігі, елімізде осындай гидротехникалық нысандардың 60% әбден тозған. Сондықтан экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мен жергілікті әкімдіктерге оларды жөндеу жүктеліп отыр. Осы су тасқынына қатысты үкімет отырысынан кейін өңірдегі ахуалға тоқталдық. Біздегі жайық жағалауы тұрғындарға қауіп төндіріп тұр. Махамбет ауданына қарасты елді мекен тұрғындары өзен тасса қызыл судың астында қаламыз деп қорқады. Себебі өткен ғасырдың 60-шы жылдары салынған бөгеттер тасқынға төтеп беруге қауқарсыз. Қазірдің өзінде жаңбыр суы өзеннің арнасын бұзып, елді мекенге таяп қалған. Су келе қалса, мысалы мынау оншақты үйді біртінде тапап кетуі мүмкін. Келіп қалған жағдайда көтеріліп үлгере алмайсың. Бейбарыс округіне қарайтын Талдыкөл елді мекеніндегі 1200-ден астам тұрғынның көңілі алаң. Іргедегі жайық жыл сайын ауылға жақындап, үйлер мен әлеуметтік нысандарға қатер төндіріп тұр. Бір кездердегі жағалаудан қазір қалғаны тек қауіпті жарғабақтар ғана. Ағыс қатты болады. Су, дополнительный су келеді. Сол кезде мына жарлардың құлаған дауысы кәдімгі үйде жатқанда жаздың күндері үйге естіледі. Кәдімгі көрсең, ет тұр, жаңбыр мен шайқалып тұр, құлайды мынау қазір. Таяққа түрткенге құлап тұр мен. Мынау кетсе болды, ауылдың бәрі кетеді. Су басу ықтимал 36 елді мекеннің 26-сы осы жайық бойында орналасқан. Онда 17 мыңнан астам үй мен 86 мыңдай тұрғын бар. Бір ғана Махамбет ауданында 369 гектар егістік алқап, 121 үй ондаған әлеуметтік нысан мен 9 сорғы станциясы су астына қалуы мүмкін. Мәселен, мына беттегі үйлерге мына тік жар 5 метрдей қалған. Егер жайыққа көктемде су көп келетін болса, онда бұл үйлер тасқынның астында қалуы мүмкін. Қазір тік жардың түбінде тұрған екі ауылда өзен жағасы бекітіліп жатыр. 8 километрге дейінгі аумақ қамтылады. В январе работы были немного приостановлены из-за непогоды. Қаңтар айындағы ауа райының қолайсыздығына байланысты жұмыс тоқтап қалды. Қазір берік материалдардан бөгеттер орнатып жатырмыз. Кейін темірді бетонмен біріктіріп, жағаны мықтап бекітеміз. Жайықтан бөлек Қиғаш пен Ойыл өзендеріндегі ахуал қатаң бақылауда. Алаңдауға негіз бар, өйткені былтыр Ойыл тасып Қызылқоға ауданы қызыл судың құрсауында қалған еді. Қазір арнайы комиссия құрылып жұмысқа кірісті. Аптаның жұмыс күнін Атырауға іссапармен келген Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі түйіндеді. Атырау облысында 183 дәрігер жетіспейді. Қазір өңірде балалар невропатологы, анестезиолог, реаниматолог, гинеколог секілді мамандар тапшы. Облысқа жұмыс сапарымен келген Ажар Ғиният өңірдің медицина саласындағы күрделі мәселелермен танысып, шешу барысын ортаға салды.
Сапар барысында денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният облыстағы медициналық проблемалардың реттелетінін айтты. Ал дәрігер тапшылығы жергілікті әкімдікпен бірлесіп шешілетін мәселе. Жалпы жыл сайын медицина мамандығы бойынша 5000-ға жуық маман оқу бітіреді. Олар өңірлерге барып жұмыс істеу үшін әлеуметтік мәселелерді жолға қою көзделуде. Көтеріліп отырған басты мәселелердің бірі бұл кадрлар мәселесі болады. Қай жерге барсам да көтеріледі дәрігерлердің тапшылығы жөнінде. Сондықтан министрлік қазір жыл сайын гранттың есебін көтеріп отыр. Резидентураға берілетін грант та көтерілуде. Ендігі мақсат келгенде жас маман келгенде елге келгенде ол әртүрлі әлеуметтік қолдау көрсетіп әкімшіліктер осы жас маманның тұрақтап елде қалғанын қамтамасыз ету болып саналады. Атырау экономикасы қуатты, алайда экологиясы ушығып тұр. Өкпемен жүрек қабынып, ана мен бала өлімі жиілеген. Бұған өңірдегі экологиялық ахуалдың нашарлығы, білікті дәрігерлердің тапшылығы себеп. Осы орайда басты міндеттің бірі медициналық инфрақұрылымды жақсарту. Облыс медицинасындағы тағы бір түйткілді мәселе: емхана ғимараттары ескі, талапқа сай келмейді. Сонымен қатар психикалық денсаулық орталығы, онкологиялық диспансер, жедел жәрдем станциясының жағдайы сын көтермейді. Былтыр жедел жәрдем көмегін жақсы тарту жөнінде бұйрыққа қол қойылған болатын. Бұл да биыл осы өзгерістер енгізіліп жатыр. Жабылып қалған әсіресе мына моно қалаларда дейміз, 100 мыңнан астам қалалардың барлығында қайтадан өздерінің жедел жәрдем станциясы ашу жөнінде шешім қабылданды. Және де дәрігерлік бригадаларды көбейту жөнінде. Бұл мәселе бойынша да қаржыландыру мәселесі қайта қаралып, қаржыландыру саласы, жедел жәрдем саласына өсіп жатыр. Сондай-ақ, министр облыстағы жүрек пен қантамыр орталығының жай-күйімен танысып, өңіріміздегі шприц сөндіретін зауыттың жұмыс барысын қадағалады. Ұлттық экономиканың жетекші күші кәсіпкерлікке, шағын және орта бизнеске жан-жақты қолдау көрсету, оларды бәсекеге қабілетті болуға ынталандыру. Нәтижесінде бүгінгі таңда қаламызда 48 мыңға жуық кәсіпкерлік субъектілері белсенді жұмыс істеуде. Өткен жылы қаламызда өнеркәсіптік кәсіпорындармен 810,7 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Осы және өзге де қаладағы атқарылып жатқан жұмыстар хақында қала әкімі Мейірім Қалауи қоғамдық кеңесте толығырақ баяндады. Аптада сюжет дайындадық, зер салыңыздар. Қаланың қарыштап дамуы соңғы 5 жылдықта айтарлықтай байқалды. Оның ішінде кәсіпкерлік саласы өткен жылмен салыстырғанда 16% артып отыр. Сонымен қатар ұлттық жобаны жүзеге асыру деңгейі артқан. Нәтижесінде 1119 жаңа жұмыс орны құрылып, 21,5 миллиард теңгеге 166 жоба субсидияланған. Жаңа бизнес идеяларды іске асыруға 2022 жылы 28 миллион теңгеге 11 жоба қолдау алса, ауылдық жерлерде кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында өз бизнесін бастап немесе дамытуға 8 жоба, яғни 139 миллион теңгеге несиелендірілді. Бөлшек сауда айналымының көлемі 343 миллиард теңгені құрады. Былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2%-ға артып отыр. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерімен шығарылған өнімнің көлемі 3,533 миллиард теңгені құрап, алдыңғы жылмен салыстырғанда 131,9% құрады. Соңғы кездері шаһарда азық-түлік өнімдері бағасының күрт өсуі байқалды. Оған ортадағы делдалдар тікелей себеп болып отыр. Ендігі уақытта арнайы орындар белгіленіп, тауарды делдалсыз тікелей өткізу көзделіп отыр. Қымбатшылықты ауыздықтауға да арнайы жоспар жасақталған. Меморандум аясында шаруашылық субъектілерге өз өнімдерін халыққа делдалсыз тікелей өткізу мақсатында Дина, Көктем, Насиха, Балықшы, Сарайшық және Аламан базарларынан барлығы 164 жеңілдетілген орындар ұсынылды. 2022 жылы қаладағы Аламан базарында жергілікті тауар өндірушілер мен ірі көтерме тасымалдаушылардың қатысуымен 114 жәрмеңке өткізіліп, өнімдер халыққа ұсынылды. Орта білім сапасы табысты ұлт негізі. Әр оқушының сапалы білім алып, жан-жақты дамуы үшін қолайлы жағдай жасалуы тиіс. Мұны президенттің өзі де халыққа жолдауында тілге тиек еткен болатын. Қазір өңірде үш ауысымдық, апатты және жөндеуді қажет ететін мектептердің мәселесі өзекті. Мәселен, күні кеше қалың жауған қардан 30-шы мектептің шатырынан су кетіп, шәкірттер онлайн оқуға ауыстырылған еді. Осы секілді басқа білім ордаларында да кемшіліктер бар. Мұны шешу мақсатында жайлы мектеп жобасы жасақталды. Барысында білім сапасын жақсартты. Арту, педагогтардың біліктілігін арттыру және 8 мектеп салу жоспарда тұр. Бұл басталады деп отырмыз. Бірнеше мектеп
Олар жұлдыз 2-де, жұлдыз 3-те, Ақсай 2 елді мекендерінде әрқайсысына 900 орындық және драмтеатр аумағы мен Лесқос шағын аудандарынан 2000 орындық және Сарыөзек ауылында 300 орындық, сосын Береке мен Водников ауылдарынан 1200 орындық мектептер. Бұған қоса тағы Самал мен біз Зарослы елді мекенінен мектептер салу жөнінде жоспарға енгіздік. Қала халқының саны күні кеше 400 мыңға жетті. Соған сай тұрғын үйге деген сұраныс артып отыр. Бұқараны тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында өткен жылы 66,9 миллиард теңге қаражат бөлінген. Соның нәтижесінде 659,4 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Атырау қаласының бас жоспарына сәйкес көпқабатты тұрғын үй салу үшін Талғайран және Ақжар елді мекендерінің аумағында орналасқан 70 тұрғын үйге жобалық сметалық құжаттамалар жасақталып, оның 31 үйінің құрылыстары қазіргі таңда жүргізілуде. Қалған 39 үйдің құрылысы кейбірі биыл, қалғаны келесі жылдары басталады. Жаңбыр мен қар жауса болды, шаһардың тегіс айнадай жолдары шұрық тесікке айналады. Орталық көшелердің көбісі қыстан шыққанда жөндеуді қажет етеді. Жолдың жыры ешқашан күн тәртібінен түскен емес. Бұл жайында да жұмыстар кезең-кезеңмен жүргізілетінін айтты. Сосын Атырау үйіндер тас жолының құрылысы болды. Сырым-Датов көшесі басталды және Азаттық көшесі. Және 135-8 шақырымды құрайтын 231 көшеге тас жол төсеу жұмыстары басталған болатын. Ол Еркінқала 2, Зарослы 1, Еркінқала, Ракуша, Балауса ықшамаудандары, Бірлік 2, Томарлы, Алмалы, Атырау қаласындағы бұрын салынбай қалған әртүрлі 76 көшеге жұмыстар басталып, биылғы жылы олар жалғасады. Шаһарды дамыту жұмыстары қала әкімінің тікелей бақылауында. Халық үніне құлақ асатын мемлекет құру бағытында әкімдік тұрғындармен тығыз байланыста екенін қала әкімі де баса айтты. Сондай-ақ тұрғындарды туған жердің өркендеуіне атсалысып жанашырлық танытуға шақырды. 2022 жылдың 12 айындағы есеп қорытындысымен Атырау облысы аумағында кәмелетке толмағандар арасындағы қылмыс 92,7%-ға өскен. Аталған қылмыстың басым көпшілігі Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабы, яғни ұрлық бойынша. Статистика бойынша қылмыстың көпшілігі қалада деп көрсетілген, десе де ауданда да жағдай мәз емес. Көш бастап тұрғандардың қатарында Құрманғазы, Индер, Исатай ауданы. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Жасұлан Бейсенбиевтің төрағалығымен апта басында өткен облыстық комиссияның отырысында талқыланды. Облыста заңды белшесінен басқан жасөспірімдер жеті бартылады. Мәселен, ағымдағы жылдың 12 ай есеп қорытындысымен ішкі істер органдарынан барлығы 4127 жасөспірім жеткізілген. Оның ішінде қылмыс жасағаны 74. Сонымен қатар түнгі уақытта жүрген 3876 жеткіншек әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осының ішінде 40 эпизод қылмыс нөмірі 2-ші қалалық полиция бөлімінің аумағында 3 жасөспірім жасалған. Оқу орындары Мұқашев атындағы политехникалық колледжі 3-ші курс және көлік және коммуникация колледжінің 1-ші курсы, бизнес және құқық колледжінің 1-ші курс студенттері. 30 азаматтың аулаларында үйлерінің алдында тұрған автокөлік аккумуляторларын ұрлаған. Өткен жылы облыс көлемінде кәмелетке толмағандардың арасында суицид фактісі де көптеп орын алған. 17 жасөспірім өз-өзіне қол жұмсауға ұмтылса, оның 4-теуі суицидпен аяқталған. Жасөспірімдерге қатысты қылмыстарды айтып отырсыз. Бұл ең бірінші және тәрбиесіне байланысты. Көбінесе ата-аналар балдарын қарамайды, уақытында тексермейді. Сосын жаңа айтып отқан уақытылық жұмысқа кететіндер бар. Немесе толық семьясы, немесе әкесі, немесе шешесі жоқ. Көбінесе сол контроль жоқтың кесірінен болып отыр. Сол контроль жоқтың кесірінен қыз балдар ерте жүктілікті, ерте күйеуге кетіп жатқандар бар 14-15 жастан. Немесе манағыдай үйінде бақылау жоқтың кесірінен 2-3 күнде банағыдай үйіне келмей, сондай бана қылмысқа жол беріледі. Ерте жүктілікпен есепке тұрған жасөспірімдер де аз емес. 2022 жылдың қорытындысына сәйкес кәмелетке толмағандар арасындағы жүктілік 173-ке жеткен. Оның ішінде 71-і аудан, 102-сі қала мектептерінің оқушылары. Жасөспірімдер арасындағы босану саны 22 жылы 108-ден 85-ке азайды. Өздігінен сүк тастау 2 жағдай, олардың арасында медициналық аборт 13 жағдай. 85 босанған жас өспірімдер арасында жас бойынша 14 жаста 1 жағдай, 15 жаста 0, 16 жаста 23 жағдай, 17 жаста 61 жағдай. Ол 72% құрады.
Мәселені тыңдаған облыс әкімінің орынбасары проблемаларды шешуге бір қатар тапсырмалар берді. Сонымен қатар полиция департаменті, білім беру, денсаулық сақтау басқармалары бірлесіп жұмыс істеу қажеттілігін баса айтты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес іс-қимыл агенттігі Атырау облыстық департаментінің ұйымдастыруымен бизнеске жол бағдарламасы аясында кәсіпкерлермен кездесу өтті. Күн тәртібінде үш мәселе қаралды. Ол қаланың оң жақ бөлігіндегі газ бен жылу мәселесі және жер берудегі проблемалар қаузалды. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұртаев және жауапты басқарма басшылары арнайы шақыртылып, кәсіпкерлер сауалдарын қойды. Шағын және орта бизнес еліміздің әлеуметтік экономикалық саяси өмірінде маңызды рөл атқару тиіс екенін президент халыққа жолдауында қадап айтқан еді. Бұл мәселе күн тәртібінен түскен емес. Жиында кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған шаралар мен кәсіпкерлік саласындағы заңнамаларды түсіндіру тетіктері талқыланды. Осыған байланысты қазіргі таңда кәсіпкерлерімізді негізсіз тексерулерден қорғауға, қылмыстық процестерге заңсыз тартуды болдырмауға бағытталған кешенді шаралар қолға алынуда. Бұл елдегі кәсіпкерлікті дамытуға үлкен себебін тигізетіні сөзсіз. Сонымен қатар мемлекет басшысы халқына жолдауында таза парақтан реттеуді енгізуді тапсырды. Қаланың оң жақ бөлігіндегі газ құбырлары әбден ескірген, ауыстыруды қажет етеді. Бұл туралы өңірдегі газ тарту жұмыстарымен айналысатын мекеме басшысы Самат Ешманов мәлім етті. Айтуынша, уақытында бұл жағдайдың алдын алмасақ үлкен шығын әкелуі мүмкін. Оған ремонт капиталды шығын жасалған жоқ. Оған тартылған тұрмасында 219 тұрғай менен Макасиялы Кавказ трассасын алынған. Сенсіге дейін, ол да 94 жыл, сосын 2010 жылы Акиман тартылы 325 тұрға тартылды. Енді шет технар осы түсінер, екеуінің қосқанда да президентіңіз профессор способысы 155 допустимен дейді оған артық болмайды. Осындай бизнес өкілдерінің құқығын қорғау мақсатында Сыбайлас жемқорлық агенттігі мен бизнеске жол бағдарламасы іске қосылған. Бір ай уақыт ішінде 18 түрлі арыз келіп түскен. Оның төртеуінің мәселесі толығымен шешіліп, қалған іс бойынша жұмыстары жалғасып жатыр. Енді бізде жүргізілген сыртқы талдау тәуекелдерін бойынша бірқатар Сыбайлас жемқорлық тәуекелдері анықталған болатын. Жерлерді аукционға шығармаған, немесе де комиссиясы берген деген секілді мәселелер. Соның барлығын талқылау үшін бүгінгі жиынның мақсаты сол. Кәсіпкер құқығын қорғау күрделі мәселе. Сондықтан да шағын және орта бизнесті дамытудағы жұмыстар жалғаса береді. Тағы бір жылға созылған мораторий негізінде кәсіпкерлерді заңсыз тексеруге еш негіз жоқ. Бүгінгі кездесуде көтерілген газ тақырыбы облыс әкімі орынбасарының тікелей бақылауында. Өйткені өте өткір мәселе. Өңірдегі газ филиалы басшысының өзі алда жалда екібастұздағы жағдай біздің шаһарда да болуы мүмкін екенін айтады. Сондықтан қазірден қолға алып жүйелі жұмыс атқарылуы тиіс. Махамбет ауылдық округінде құрылыс жұмыстары қарқын алды. Қыркүйекте 600 орындық мектеп пайдалануға беріледі деп күтілуде. 60 пәтерлік көп қабатты бір тұрғын үйдің құрылысы басталды. Бұдан бөлек көп қабатты үш тұрғын үйдің жобасы жасақталуда. Бұл туралы Махамбет ауданының әкімі Қайрат Нұрлыбаевтың ауылдық округ тұрғындарымен кездесуі жиынында айтылды. Өткен жылы өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша Махамбет пен Сартоғай ауылдарында орналасқан балалар ойын алаңдарының жөнде жұмыстары аяқсыз қалды. Оған себеп мердігер келісім шарттағы міндеттерді толық орындамаған. Іс ауданаралық сотқа іс құжаттар жолданды. Тұрғындар үшін тазалық мәселесі де өзекті. Былтыр ауылдық округ аумағынан 370 тонна қатты тұрмыстық қалдық шығарылды. Мердігер мекеме 28 нүктеге 74 контейнер орналастырды. Аудан әкімінің сөзінше, ауыл ішін абаттандыру, безендіру жұмыстарына арналған сметалық эскиздік құжаттар бағалы конкурсына жіберілген. Махамбет ауылы бойынша 11 ойын алаңы бар екен. Соның кезең-кезеңімен біз қай жерде қандай жөндеу керек, соның бәрін жөндейтін боламыз. Әрине оның бәрін биыл бәрін жөндеп тастау көп қаржы керек. Кезеңге бөліп, қайсысы биылға, қайсысы келесі жылға осы жұмыстарды атқаратын боламыз. Безендіру жұмыстарына қазіргі уақытта эскиздік сметалық құжаттама жасау үшін 500 мың теңге қаржы бөлдік. Бұл конкурста қазір беріліп тұр. Енді осы бойынша ар жағында жалпы Махамбет ауылын абаттандыру, безендіру жұмыстарына қаржы қарастырамыз деп есептеп отырмыз. Мерей мөлтек ауданында электр желілері құрылысын салу жобасына жергілікті бюджет есебінен қаржы қаралып жұмыс басталды. Ауылішілік жол құрылысын жаяу жүргіншілер жолдарын салуға жобалық сметалық құжаттары жасақталды. Ипотекалық негізде шұғыла мөлтек ауданының ішкі жолының кеңейтуге және жөндеуге жобалық сметалық құжат жасақталмақ.
Махамбет ауданы бойынша көптеген жұмыстар жасалған екен, соның куәсі болдық. Алда да жасалатын жұмыстарды жоспарлаған екен. Сол жоспарлардың ішінде өзім тұратын Жаңаул мөлтек ауданына түнгі жарық шамдарын, асфальт жол төсеу жөнінде мәселелер көтерілді. Бұл мәселелер жөнінде біз арыз да жазғанбыз, қабылдауына да жазылғанбыз. Сол айтылған жұмыстардың барлығы баяндамада айтылды. Болашақта жасалатын жұмыстардың қатарына енгенін естіп қатты қуандық. Аудан әкіміне ризамыз, еңбегіне сәттілік тілейміз. Жиын барысында тұрғындар аудан әкіміне бірқатар ұсыныс айтты. Басым көпшілігі ауыл ішілік автокөлік жолдарының құрылысы, бұралқы иттердің көбеюі, ойын алаңдарының жағдайы және орталықтандырылған кәріз жүйесін салу секілді өзекті мәселелер. Самал ықшамауданында электр бағаналары апатты жағдайда тұр. Бірақ әзірге оны ауыстыруға жауаптылар қауқарсыз. Тұрғындар осылай деп дабыл қақты. Самалдықтарды үрей билеген, тіпті үйден шығуға да қорқып қалған. Өйткені бағаналар адам үстіне құлап, зақым келтіреме деп қауіптенеді. Сондықтан тездетіп ескі бағаналарды жаңартса деген дейді. Апта басында тілшіміз Самалға арнайы барып келді. Материалын көрейік. Бесбірде бағананың бетон плиталары жарылып кеткен, арасында адам қолы сиятындай кеңістік бар. Бұл плиталарды ескі деп айтуға келмейді. Өйткені қондырылғанда көп болмаған сүйте тұра сыйқы осындай күйге түскен. Қасынан өткен тұрғындардың зәресі кетіп жүр. Өйткені тап осы әуе электр желілерімен 380 вольттық ток көз жүріп жатыр. Жаман етпей жақсы жоқ, егер бағана құлап, электр сымдары үзілетін болса, төнетін қауіп зор. Самал ықшамауданында тап осындай апатты 140 электр бағанасы бар. Барлығының жылы жаңа болғанымен жағдайы нашар. Сапасыз арзан соққыларды қондырғанның кесірінен осындай ыңғайсыздықтар туындап отыр дейді жұрт. Ал жауаптылар апатты деп танылғандардың барлығын биыл толық ауыстырамыз деп сендірді. Қазіргі таңда Самал мөлтек ауданындағы апатты жағдайда соқалар бойынша ақау актылары жасақталып, жарылып тұрған соқаларының саны шығарылды. Олар бойынша бюджеттік өтінім берілуде. Апатты жағдайда соқалар ауыстыру бойынша биылғы 2023 жылдың жұмыс жоспарында тұрған қаперіңізге беремін. Тұрғындар қысы жазы болса электр энергиясының қуат азайып қиыншылық көретінін де айтады. Самал ықшамауданынан бөлек қала бойынша 1300-ге жуық электр бағанасын ауыстыру жоспарлануда. Сондай ақ биыл 30 кешенді трансформаторлық станциялар орнатылады. Жоба сәтті жүзеге асса тұрғындар үшін электр энергиясымен мәселе болмайды дейді мамандар. Бейбіт күннің батырлары. Осындай атаумен Атырау университетінде студенттік театр фестивалі өтті. Сайыс Исатай Тайманұлы бастаған көтерілістің көсемі әрі жалынды жыршысы, халқының азаттығын көксеген күрескер батыр Махамбет Өтемісұлының 220 жылдығына арналып ұйымдастырылды. Толығырақ тілші тарқатады. Деңгейінде тұңғыш рет өткен фестивальге 7 аудан және қала бойынша 7 колледж, 2 жоғарғы оқу орны және 3 мектептің білім беру мекемелері өзара бақ сынасты. Жарыс мақсаты ақын, батыр Махамбет Өтемісұлының тағылымды жолдарын таныстыру арқылы өскелең ұрпақ санасына тарих тағылымын меңгерту, жаңа ізденістерге жол ашқан өңірдің өнегелі жастарын таныстыру, олардың достық ынтымақтастығын арттыру, белсенді жастар арасында іскерлік достық байланыс орнату. Махамбет Өтемісұлы атамыз жаугершілік заманның батыры болып саналады. Ал қазір бейбіт күннің батырлары. Соған сай қазіргі біздің батырларымыз, яғни полицейскийлер, адам өмірлерін құтқаратын қазіргі жедел жәрдемдер, онымен қоса қазір қарапайым адамдар да ең үлкен саладағы адамдарды құтқаруда. Сол қазір бейбіт күннің батырлары. Бұдағы балалардан сұралатын шын жүректен ойнауы, ниеттеніп ойнауы, адамдарға өзінің іс-әрекеті сөз арқылы адамдардың жүрегіне жеткізу, жүректен жүрекке дейді, соған жеткізу, сол арқылы адамдар өзіне насихат алып, өзін сол бағытта қарай дамытады елімізді, жерімізді деген сияқты.
Biz Жылой ауданынан келіп отырмыз. Осы концерттің ұйымдастырылып отырғанына өте қуаныштымыз. Осы Махамбеттің 220 жылдығының бейбіт күннің батырлары туралы өте керемет концерт өтіп жатыр. Біз осыған өзіміздің бағымызды сынайын деп келіп отырмыз. Және осы батырда ақын бабамыз Махамбет туралы керемет концертіміз қойылымыз бар. Соны тамашалап отырмыз. Мюзикл жанрында өткен фестивальге техникалық бағыттағы оқу орындары студенттерінен құралған 9 театр қатысты. Іс-шарада батырдың ерен-ерлігі насихатталды. Қатысушылар көрермен көзайымы, үздік актер мен актриса, үздік режиссер секілді 9 аталым бойынша марапатталды. Бұл іс-шара техникалық бағытта білім алып жатқан жастардың жаңа ізденістерге жол ашуына мүмкіндік береді, дейді ұйымдастырушылар. Біз техникалық мамандықтарды дайырлайтын университет біз ғой. Бірақ оған қарамастан біз мынау жастардың творчествалық жағын дамыту, оның ішінде өзіміздің қазақ батырларымызды білу, оларды бағалау, олардың бойындағы адамгершілік қасиеттерін өзінің бойларына енгізу біздің маңызды, ең керекті, ең негізгі мақсатымыз деп есептеймін. Мұндай студенттерге арналған фестивальді ұйымдастыру жастардың тарихты тануына, терең зерделеуіне зор ықпалын тигізетіні сөзсіз. Президент қарапайым еңбек адамдары қандай да болсын мақтауға лайық, олардың ісі бәріне үлгі болуы тиіс деді. Ұлттық құндылықты кәсіппен ұштастырған өнер иесі туралы осы аптада материал әзірледік. Атырау облысындағы Береке ауылына арнайы бардық. Онда төл аспаптың өндірісін өркендетіп отырған шебер бар. Аспап жасаушы шебердің тамаша шедеврлерімен танысыңыздар. Осылай тексеріп қараймыз, домбыраны болғаннан кейін тартып қараймыз. Келмейтін жерлерін қайтадан келтіреміз. Нұрлыбек домбыраны кәсіби түрде меңгерген шебер. Сондықтан әр жасаған туындысын асқан ұқыптылықпен тексереді. Өйткені тұтынушыға тек сапалысы ғана баруы тиіс. Айына төл аспаптың 100 шақтысын дайындайды. Осы шеберханамызбен мақсатымыз сол жақсы домбыралар шығару, кәдімгі қол жетімді, құлағы бұралмайтын, балдарға тартқан кезде ыңғайлы, жұмсақ, бауыры жұмсақ, дауысы күмбірі бар. Сондай сапалы домбыраларға өтеміз деген өтіп келе жатырмыз, енді жақсы домбыралар шығару. Шеберхана толық автоматтандырылған, яғни қол күшінен гөрі заманауи техникаға басымдық берілген 5 адам жұмыс істейді. Айналасы 7 жылдың ішінде шебер 3000-нің үстінде домбыра дайындап шығарды. Ұлттық аспап тіпті Ресейге де жиі жөнелтіледі, музейге де қойылғаны бар. Көбінесе қайың мен қарағайды пайдаланады, ол қоңырын береді дейді. Ал оюдың дизайнын арнайы бағдарламамен үйлестіреді. Мына өрнекті алдымен біз компьютерге өндіріп аламыз, сызбасын, жобасын сызып, сосын мынандай әртүрлі шпондар болады, мысалы, қалың жұқа дегенде, мысалы, қымбат дегенде, мысалы, сосын лазерный станокқа программамен ноутбук арқылы кесеміз. Осындай қобыз жасадық кезінде, мінекі көрдің ғой. Ағаштан түйін түйген Нұрлыбектің бекзат өнерге келуіне әкесі мұрындық болған. Өмірлік ұстазы ұлының талпынысын жоғары бағалайды. Қазірдің нарық заманы болғаннан кейін қалай болса солай істеп тастайтын шеберлер көбейді. Соны арқалап әкеліп сатып осы жерде базарларда сөйтіп жатқан адамдар бар. Бірақ біздер жасап жатқан домбыраларымыздың қазір барлық жерінен қай жағынан алғанда да жақсы домбыралар шығарып жатырмыз. Енді солардың орнын басады деп ойлаймын. Басқа ұлттар домбыраны алған кезде айтпасын деймін де, мысалы ол қазақтарға да мынадай ою жағы суретпен салынған сувенир сияқты, олар музыканы түсінбейді екен ғой. Домбырама домбыра айтыр деп ойлайды екен ғой, деп олар тартқанда солай деп ойлайын да, бізге кәдімгі дұрыс домбыралар шығару керек. Жігерлі жас алдағы уақытта айына 500 домбыра дайындайтын үлкен цех ашқысы келеді. Осылайша ол елде ұлттық аспаптың өндірісін жаңа белеске көтеруді көздейді. Осы аптада жалпы білім беретін мектептерде 15 пән бойынша 9-11 сынып оқушылары арасында республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі аяқталды. Білім додасының жабылу салтанатына аудандық, қалалық, облыстық білім бөлімінің басшылары, ұстаздар мен ата-аналар қатысты. Дәстүрлі олимпиада 15 пән бойынша өткізілді. Білім сайысының бірінші күнінде оқушылар физика, химия, математика, информатика, биология, география пәндерінен тест тапсырып бақ сынады. Жаңа форматта бастау алған олимпиадада оқушылар тапсырмаларды ел үміті цифрлық онлайн платформасы арқылы орындады.
Bilim beretin pender boyunca 9-ci, 10-ci, 11-ci sınıflar arasında ötken oblıstık fendik olimpiyadaların bugünkü marapattaw şarası ötkizgeli otırmız. Barlık okuşlarımız E-Limit'te online platformımız arkalı öz baktanı sınağın bulatın. Nätijesinde okuşlarımız 256 okuşu jüldeyle 1-ci, 2-ci, 3-ci dereceli diplomlarmen marapattaw jatır. Жалпы оқушыларға бүгінгі күні арнайы сертификаттармен медальдар табысталады. Жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі 6 күнге созылды. Олимпиадада 674 оқушы бақ сынады. Оның 324-і жаратылыстану математика бағыттағы пәндерге қатысса, 350-і қоғамдық гуманитарлық бағыттағы пәндерге қатысты. 6 күнге созылған білім бәсекесінің нәтижесінде 48 оқушы 1-ші орынмен, 87 оқушы 2-ші орынмен, 120 оқушы 3-ші орынмен марапатталды. 125 оқушыға алғыс хат берілді. Қазақстан тарих пәнінен жүлде 3-ші орын алып отырмын. Осы қатысқаныма ризамын. Олимпиада қиындау болды әрине. Алайда біз соны игердік деген ойдамын. Өзіндік қиыншылықты біз жақсы игеріп, осындай жүлдері орынға ие болып отырдық. Өткен жылы қатысқан кішкене қиындау болды. Тапсырмалардың бәрі кішкене нығайтылған түрде, қиындатылған түрде берілгенін аңғардық, көрдік. Қатты қиын болған жоқ, бірақ екінші орын алдым, сол үшін оңай деп ойлаймын енді. Өзге олимпиада бірінші тур тест болды. Тесттің ішінде 25 сұрақ болды. Сосын ситуационный вопрос болды екінші турда. Ол ситуационный вопроста мен көп статья келтірдім. Сосын өз балымды жеттім, екінші орынға жетіп. Айта кетейік, 67 оқушы пәндік олимпиаданың республикалық кезеңіне жолдама алды. Сонымен қатар жүлделі 1-ші орын иегерлеріне Атырау университеттеріне тегін гранттар берілді. Өткен аптада басталды, жексенбіде аяқталды. Өткен аптаның жаңалығы болса да, осы аптада түйіндеуді жөн көрдік. 16-шы құсбегіліктен чемпионат өз мәресіне жетті. Жарыстың соңғы күні финалдық бәсекеге шыққан 5 бүркіт ел чемпионы титулын сарапқа салған болатын. Нәтижесінде қос сайыс түрінде өнер көрсеткен қатысушылар үздік үштікті түйіндеді. Үшінші орын Астана қаласынан келген Серікбек Күнтуған Алғыр құсымен және Атырау облысынан Арман Қошқаров Нарын құсымен марапатталды. Абай облысынан келген Ерзат Байқадамов Заңғар құсымен екінші орынды иеленсе, астаналық Арманбек Күнтуғанұлы Қарашолақ атты бүркітімен ел чемпионы атанды. Үш күнге созылған құсбегілер сайысының қызығы да қиыны да бүркіттер бәсекесі болды. Төбенеден томағасын тартқан бапты қырандар шебөріні бірінен соң бірі бүріп түсіп жатты. Бұл қызыққа жиналған жұртшылықтың делебесін қоздырған қайталанбас сәт болғандай. Мен құсбегілер сайысын Америкада тамашаладым, бірақ біздер сұңқар, тұйғын секілді шағын құстарда тамашалаушы едік. Биыл міне сәті түсіп, нағыз бүркіттердің өнеріне куә болдым. Құспен қасқыр ұстауға болатынын бүгін көрдім. Керемет, сөзбен жеткізу мүмкін емес. Ақтық сынға жолдама алған 5 бүркіттің бабы мен бағын сынау үшін екі түрлі шарт қойылды. Шыңқыран қасқырға шүйілуі тиіс болатын. Оны 3 бүркітші орындап шықты. Екінші шарға тарту, яғни қыранның жылдамдығын анықтайтынсын. Осы байрақты бәсекеде астаналық Арманбектің Қарашолақ аты 4 жасар тас түлегінің бағы жанды. Өте әділ тамаша, мынау Атырау еліне рахметімізді айтқымыз келеді. Қонақ жайға алғы екен. Жылда осындай бола берсе екен. Құсбегілікті бекіткеннен кейін өзінің арнайы ережелері бар. Бірінші қолға шақыру, екінші шырға қатарту, үшінші қоянға салу, одан шибөрге салу. Құсбегілер сайысына 100-ге тарта қыран құс келді. Алдыңғы сайыста қанат қуатын байқатқан ителгі қаршығалардан көрі бүгінгі қыран бүркіттердің сайыс тартымды да тартысы болды. Тіпті талайды көрген кәнігі төрешілер көпке дейін ортақ байламға келе алмағандықтарын айтады. Үш күннің ішінде не байқадық? Осы жолы құстар бәрі жақсы дайын, күйлері жақсы, құстар бапталған. Және географиясы бар. Апалдар Баянауылдан келді, Көкшетаудан келді, жаңа ашылған Абай аудан және жаңа ашылған Ұлытау облысынан келді. Құсбегілердің байрақты бәсекесінен ешкімде жүлдесіз қалған жоқ. Бастысы батыс өңірде соңғы 10 жылда өріс алған саятшылыққа деген қызығушылық оянды. Айтқандай, бүгінгі үздік үштікті түйіндеген қырандар келер жылы Астана қаласында өтетін көшпенділердің дәстүрлі сайысына жолдама алды. Заманауи мәдениет орталығында қазық арта және басқа да оқиғалар атты көрме өтті. Бұл тамақ антропологиясы мен саясатына арналған
көрменің идеясы өмірге қажетті тағамның басқа да қырын көрсету, әлеуметтік өлшеміне назар аудару. Толығырақ әдемі кешке куә болып қайтқан әріптесім Гауһар Нұрлыбек қызы баяндасын. Тағам тек азық емес, дәстүрлер мен естеліктерді сақтаушы, қоғамдағы демократиялық институттарға жетелеуші. Жалпы азық-түліктің көмегімен әлеуметтік байланыстар қалыптасып, оның айналасында жалпы мәдениет пен әлеуметтік институттар құралады. Бұл көрмеде де суретшілер тамақ тақырыбын тағамның өз медиа ретінде қарастырып, өз оқиғаларын суреттейді. Сегодня в центре современной культуры ЕМА открылась новая выставка. Бүгінгі заманауи мәдениет орталығында қазақ суретшілерінің қазық арта және басқа оқиғалар атты көрмесі ашылды. Бұл көрме тамақ антропологиясы мен саясатына арналған. Көрмеге Әсел Мұқашева мен Әсел Ахметжанова жетекшілік етіп таныстыру жұмыстарын жүргізді. Бүгінгі кешке қатысушылардың біраз бөлігі басқа қалалардан келді. Бұл біз үшін үлкен қуаныш, жетістік. Себебі суретшілердің шығармаларын жай тыңдап қана қоймай, көзбен көріп, өз ауыздарынан есту әлдеқайда жақсы. Көрмеге еліміздің түкпір-түкпірінен және өңірдегі ең өнерлі суретшілер жиналды. Олар қазы-қарта және басқа оқиғалар тақырыбында өздерінің қағаз бетіне түсірген суреттерін, фотосуреттерін және түрлі бұйымдарын әкелді. Выставка посвящена теме еды, а конкретно она посвящена теме антропологии и политики еды. Біздің көрме тағамға арналған, толығырақ айтқанда тамақ антропологиясы мен саясатына. Біз көрермендерге тамақты басқа қырынан танып білуге мүмкіндік береміз. Яғни тек ағзаға пайдалы жағынан емес, политикалық, саяси, әлеуметтік маңызын түсіндіреміз. Тағамдардың айналасында әртүрлі диалог жүргізуге болады. Сондықтан бізге қоғамдық қарым-қатынасты өзгерту үшін тамақ арқылы әртүрлі тақырыптарды қозғау біздің ең басты идеямыз болды. Көрме арқылы суретшілер бір-бірімен тәжірибе алмасып шығармашылық серпін алды. Ал көрмеге келгендер өнердің қыр-сырын меңгеріп, эстетикалық таным көкжиегін кеңейтті. Көктемнің алғашқы күнімен тұспа-тұс келетін алғыс айту күні биыл да ерекше аталып өтуде. Бұл мерекені атыраулықтар да жақсы көңіл-күймен қарсы алды. Осыған орай Құрманғазы атындағы мәдениет сарайында облыстағы этномәдени бірлестіктердің қатысуымен концерттік бағдарлама өткен еді. Алғыс қазақ халқында ежелден шынайы тілек, риясыз көңіл, жылы көзқараспен өрлетін бір шаңырақ астына бас қосқан ұлт өкілдерінің ынтымағы дәл осы күні ерекше көрініс тапты. Бүгінде тағдыр тәлкегіне ұшырап, қоныс аударып келген бірнеше ұлт өкілдері елімізде жылдар бойы тату-тәтті өмір сүріп келеді. Соның бірі украиндықтар. Олар қазақ жеріне 19-шы ғасырда келген. Сонау қиын-қыстау кезде қолындағы барымен бөлісіп, мейірімін аямаған қазақ халқына айтар алғысы шексіз. Сегодня я посетила такой прекрасный концерт. Бұл күн мен үшін ерекше күн, себебі алғыс айту күні әдебі қазақ халқында қастерлі ұғым. Бұл күн сонымен ерекше. Менде өтіп жатқан шарадан қалыс қалмай өз үлесімді қосып ән айтып алғысымды айттым. Қазақ халқы қашанда өзге ұлттарға деген сыйластығын жоғалтқан емес, ал басқа халықтардың қазақ ұлтына деген көзқарасы өте жоғары екенін көріп жүрмін. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Мерекеге жиналғандар тек алғыс айтып қана қоймай, әр салада қызмет етіп, еңбектері еленген азаматтар да марапатқа ие болды. Олардың арасында еріктілер, қарапайым еңбек адамдары, полиция қызметкерлері бар. Солардың бірі Максим Досқалиев. Енді жұмыс бабында жұмыс жүргенде сменді сол вызов түсті, сол жасөспірім қыз бала жоғалып отыр деп. Енді айтатыным сол, ол менің батырлығым емес, жасөспірім қыз баланы тапқан, ол менің жұмысым. Сол осы орай айтқаным, қазір уақытта маған алғыс хат беріп жатыр. Себебі сол рахмет айтайын деп едім. Ең бастысы ол біздің жұмысымыз. Сол и еліміз тыныш болсын. Салтанатты шарада облыс дамуына ерекше үлес қосқан бір топ азаматтың еңбегі еленіп, облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Көктемнің алғашқы аптасындағы ақпараттарға осылай шолу жасадық. Шамамыз жеткенше түйіндедік. Аман сау болыңыздар.